Сәлеметсіздер, қадірменді көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Амина Құдайберген, сурдодармада Айгүл Жұмашқызы. 2023 жылдан бастап жылу желілерін жөндеу бойынша ауқымды бағдарлама басталады. Бірінші кезекте тозу деңгейі 70%-дан асып кеткен жылу желілері ауыстырылады. Бүгінде елде олар 1600 шақырымнан асып отыр. Екінші кезеңде 4000 шақырымға жуық желі жаңартылады. Бұл өте ауқымды жұмыс әрі көп қаражатты талап етеді. Бұл туралы Қазақстан Республикасы премьер-министрі Әлихан Смайыловтың төрағалығымен өткен үкімет отырысында айтылды. Жиында қандай мәселелер талқыланды, тілші тарқатсын. Энергетика министрі Болат Ақшолақовтың айтуынша, елдегі 37 жылу электр орталығының техникалық жай-күйі тексерілген. Нәтижесінде қызыл аймаққа 19, сары аймаққа 11 және жасыл аймаққа 7 жылу электр орталығы кіріпті. Нысандардың кейбірі 40-50 жыл бұрын салынған. Сондықтан келер жылы тозығы жеткендері, яғни 98 қазандық 54 турбина жаңартылады. Қызыл аймақтағы жылу электр орталықтар үшін келесі күзгі қысқы кезеңде тәуекелдерді азайту мақсатында негізгі жабдыққа күрделі жөндеу, реконструкциялау, жарттырду, жүргізу көлемі айқындалды. Алдын ала деректер бойынша жоғарыда аталған жұмыстар орындау үшін 182 миллиард теңге көлемінде қаржыландыру қажет. Бүгінде қалалардағы жылу желілерінің жалпы ұзындығы 12-де 1000 шақырым, оның алдыда 7000-ға ауыстыруды талап етеді. Орташа тозу деңгейі 55%. Үкімет отырысында бірнеше облыс әкімдері аймақтарды сумен, жылумен жабдықтау жайы бойынша есеп берді. Мұнымен қоса екібастұздағы ахуал, атқарылып жатқан жұмыстар тыңдалды. Премьер-министр қыркүйек айында өңірлердің әкімдері жылу беру маусымына дайынбыз, ешқандай проблема жоқ деп баяндағанын атап өтті. Бірақ күн суытқанда бірнеше төтенше жағдай болғанын жеткізіп, проблемаларды жасырғандарды сынға алды. Екі айдың ішінде екі бірдей ірі апат болды. Риддер мен Екібастұзда. Сонымен бірге Өскемен, Рудный, Теміртау, Семей, Ақтау және Павлодар қалаларының жылу беру жүйесінде де қауіпті жағдайлар орын алды. Жылу беру жүйелері мен инженерлік желілердің тұрақты жұмысын қамтамасыз ету үшін жағдайды қатаң бақылауда ұстап, шұғыл шараларды қабылдау қажет. Оларды кейінге шегеруге болмайды. Я ауруын жасырған өлі Әлихан Смайылов қордаланған мәселелердің түбі апатқа әкелгенін баса айтты. Алда бұл тұрғыда тиісті шаралар қабылданатынын жеткізді. Келесі жылдан бастап жылу желілерін жөндеу бойынша ауқымды бағдарлама басталады. Бірінші кезекте тозу деңгейі 70%-ден асып кеткен жылу желілері ауыстырылады. Мұндай желілер 1600 километр. Екінші кезеңде 4000 километрге жуық желі жаңартылады. Бұл өте ауқымды жұмыс, әрі көп қаражатты талап етеді. Мұнымен қоса үкімет отырысында геологиялық саланы дамытудың 2027 жылға дейінгі тұжырымдамасының жобасы қаралды. Бұл құжат пайдалы қазбаларды барлауға инвестиция тарту үшін жағдай жасауға негізделген. Енді жер қойнауының байлығын өндіру ісінде ашықтық қамтамасыз етіледі. Оны пайдалану саласында лицензиялар алу жөніндегі рәсімдер де барынша жеңілдетіледі. Осыған байланысты геологиялық барлау саласына инвестициялар тарту үшін тиісті жағдай жасау керек. Бүгін қаралып отырған тұжырымдама жер қойнауын мемлекеттік геологиялық зерттеудің тиімділігін арттыруға бағытталған жаңа шаралар ескеріле отырып әзірленді. Онда саланы цифрландыру, инфрақұрылымды дамыту, кадрлық әлеуетті арттыру сияқты саланы дамытудың басым бағыттары көрініс тапты. Жиында Әлихан Смайылов жауаптыларға мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп, тұжырымдамаға негізделген бастамалардың тиімді іске асырылуын қамтамасыз етуді тапсырды. Амина Құдайберген, Жаслан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Алматы облысының ең үздік жас мамандары марапатталды. Қонаев қаласында 14 пен 29 жас аралығындағы жастарға Заңғар Алматы облысы әкімінің арнайы сыйлығы табысталды. Оның аса мамандығы иесі құрмет төрінен көрініп, мерейі артты. Әріптесіміз Ақбота Оралғызы жалғастырсын. Бүгінде жастардың дамуы мен кәсіби тұрғыдан өсуіне ерекше көңіл бөлінуде. Осы мақсатта жас буынды ынталандыру үшін түрлі жобалар ұйымдастырылған. Солардың бірі Заңғар байқауы. Алматы облысының жаңа орталығында мұндай шара алғаш рет ұйымдастырылған. Ауқымы кең, мән маңызы жоғары деп саналатын салтанатты жиын бұл. Сондықтан да өңір басшысы Марат Сұлтанғазиев өз саласында ең үздік деп танылған 10 жасты марапаттады.
Біз әр салада табысқа жеткен еліміздің дамуына өз үлестерін қосып жүрген жасампаз жастарымыздың арасында топ жарғандарын заңғар сыйлығымен марапаттау үшін жинап отырмыз. Осы залда облысымыз бойынша биылғы жылдың үздік студенті, үздік жас ұстазы, дәрігері, журналисті, спортшысы, кәсіпкері, үздік жас мемлекеттік қызметшісі, жас әдебиетшісі, үздік волонтер отыр. Бұл сыйлық жастарға деген ерекше көзқарасымыздың дәлелі. Алматы облысы ақындардың шабытын шақырып, спортшыларымыздың қанатынан қатайып, өзге де саладағылардың өсіп өркендеген мекені. Қандай да мамандық салада болсын, топ жарғандар жетерлік. Арасында әлемді де мойындатқан өңір өрендері бар. Жас ұрпаққа үлгі болып атышқан жастың бірі джиу-джитсудан 6 дүркін әлем чемпионы Жібек Құлымбет. Алматы облысының үздік спортшысы болдым, Аллаға шүкір. Үлкен рахмет айтамын осы Алматы облысының әкіміне. Және де осындай бұйырса, осыдан да биік белестерге жетемін деген ойдамын. Алла қаласа, соған еңбек ететін боламыз. Мен бапкерім Нұрсұлтан Орынбасаров ағайым, мені әрдайым қолдап жүрді, әр жарыстарға барған кезде қолдауын көрсетіп, осы Нұрсұлтан ағайым арқасында осындай дәрежеге жеткенім, Нұрсұлтан ағайыма алғысым шексіз. Алматы облысында бүгінде 280 мыңға жуық жас облыстың өсіп өркендеуімен даму жолында еңбек етіп жатыр. Бірі Меруерт Қыдырбайқызы. Ол 2019 жылдан бастап Жетісу телеарнасында қызмет етіп келеді. Ақпарат майданында жүріп көптеген бағдарламалардың редакторы, әрі жүргізушісі болды. Білім біліктілігін шыңдаған журналист жас болса да көш бастап, заңғар сыйлығына лайықты деп танылған. Жалпы менің журналистика саласында жүргеніме 4 жылға жуық уақыт болды. Аз уақыт болса да осылай еңбегімнің еленіп жатқанына шын жүректен қуаныштымын. Әрине, бұл сыйлық, бұл марапат менің алдағы жұмысыма деген жауапкершілігімді еселей түсті десем болады. Алдағы уақытта қызметімізді жалғастыра береміз. Үздік деп танылғандар қатарында үздік жас мемлекеттік қызметші, үздік жас дәрігер, үздік жас ұстаз, үздік жас спортшы, үздік жас кәсіпкер, үздік студент, үздік волонтер, үздік жастар ісі жөніндегі әдіскер нұсқаушы, үздік жас әдебиетші номинациялары бойынша марапатталды. Салтанатты жиын соңы эстрада жұлдыздары мен облыс өнерпаздарының концерттік бағдарламасымен жалғасты. Ақбота Оралғызы, Айсұлу Жандосова, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Келер жылы Қонаев қаласына жоғары оқу орындарын көшіру басталады. Ол Алматы облысы орталығынан академиялық қалашық құру мақсатында жүзеге асады. Бұл туралы ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек айтты. Сөзінше Алматы облысының әкімдігі мен тұжырымдама дайындалған. Қаладан 97 гектар жер бөлініп, 2023 жылдан бастап оқу орындарын көшіру жоспарланған. Университеттерді көшіру ерікті түрде жүргізілер және ол үшін екі жол ұсынылады дейді. Біріншісі, біз жатақханамен жабдықтағанда студенттер сол Қонаевта тұрып, сабаққа жедел электр пойыздарымен барып, кешке Қонаевқа сонымен қайтады. Оны Алматы облысының әкімдігімен пысықтап жатырмыз. Мұндай формат көп жерлерде бар негізі. Екінші, егер Алматыға мүлдем сыймай жатқан университет болса, оның Қонаевта өз кампусын ашуына болады. Барлығы университеттердің ниетіне байланысты ерікті түрде жүргізіледі. Осы аптада 41 мұнай кеніші аукционға шығарылады. 2027 жылға дейін 20 қалада 5G ұялы байланыс желісі қосылады. Осы және өзге де ел жаңалықтары келесі топтамада. 23 желтоқсанда 41 мұнай кеніші аукционға шығарылады. Бұл жайында үкімет отырысында энергетика министрі Болат Ақшолақов мәлімдеді. Бірінші аукцион ағымдағы жылдың 22 шілдесінде 21 учаске бойынша өткен. Онда 12 миллиард теңге мөлшерінде рекордтық қол қою бонус алынды, деді министр. Енді геологиялық қоры 63,5 миллион болатын 41 учаскені пайдалану құқығын беруге және 60 миллиард теңге сомасына ең төменгі жұмыс бағдарламасына кезекті аукцион өткізілетін болады. Қазақстан Республикасы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин елімізде интернет сапасын көтеруге қатысты жаңа ұлттық жоба әзірленіп жатқанын айтты. Ұлттық жоба аясында елді мекендерді автожолдарда кең жолақты интернетпен қамтамасыз ету және олардың сапасын жақсарту жөніндегі іс-шаралар көзделген. Оның айтуынша 2027 жылы кең жолақты интернеттің үй жүйелеріне қосылу деңгейі 100%, сондай-ақ республика бойынша 5G технологиясы 75%-ға жететін болады. Ал экономикада жалпы ішкі өнімдегі байланыс көрсеткіші 2%-ға жетпек.
Алдағы жылдан бастап алтын алқа, күміс алқа таққан көп балалы аналарға берілетін жәрдемақы автоматты түрде тағайындалмақ. Бұл туралы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министр Ербол Оспанов мәлім етті. 2020 жылдан бері цифрлық форматта көрсетілетін әлеуметтік қызметтердің үлесі 20% артқан. Ал төлемдерді орталықтандыру бойынша жұмыстар жүргізілуде. Атаулы әлеуметтік көмекті және жергілікті атқарушы органдардың шешімдері бойынша тағайындалатын әлеуметтік көмектің 11 түрін төлеу азаматтарға арналған үкіметтік мемлекеттік корпорациясы арқылы жүзеге асырылады. Бұған дейінгі жергілікті атқарушы органдар төлемдерді бөлуді жүзеге асырған. Топтаман ғаламтор ақпараттармен дайындаған Диана Тұрлыбек, Жетісу арнасы. Он бір айда жет адам өлімі тіркелді. Темір жолдың рұқсат етілмеген тұсынан өтетін жүргіншілердің аяғы тыйылмай тұр. Ал пойызға соғылып мерт болатын мал басы да күн санап артып келеді. Жол қауіпсіздігіне жауапты мамандар осылай деп дабыл қағуда. Бұл Іле ауданы аумағындағы Боралдай елді мекені. Нақтап айтқанда апат ең жиі орын алатын жер. Осы өкпек тұстан релістің екі жағына жарыла орналасқан ауыл тұрғындарының аяғы сиремейді. Әсіресе түнгі мезгілде Боралдай және Шамалған станцияларының аралығында шойын дөңгелектің табанына тапталатындар азаймай тұр дейді қауіпсіздікке жауапты мамандар. Боралдай станциясындағы темір жол өткелінде белгіленбеген жерден адамдар көбірек өтеді. Түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқықтық кодексінің 549 бабының 5-ші тармағымен 2022 жылдың басынан уже 7 адам жол апатынан пойыздың астына түсіп кетті. Желілік полиция мен темір жол қауіпсіздігін қамтамасыз ететін қызметкерлер тараптан тұрғындарға үнемі үгіт-насихат жұмыстары жасалады. Жол ережесін сақтамағандарға ескерту тіпті хаттамада толтырылған. Алайда арнайы өткелден өтуге құлықсыз азаматтардың мұнда аяғы сиремей тұр. Салдарынан локомотивтер 86 мәрте шұғыл тежегіш басуға мәжбүр болған. Она не машина, она сразу не остановится. Давай мне обходить, брат, знаешь, вот так обходить мне, знаешь, как долго? Так я быстрее. Знаю, что... Ну, быстрее. Ну ладно, потом носом не обойдешься, братан. Ну ладно, все, зашел. Сіздер менің орында болсаңыздар да ше, негізі элементарно любой адам бар ғой, бітеп айналып өтпейді ше, шын айтайын. Еще жол тар, еще ол жақта. Көпір бірдеңе болса жақсы болар еді, адамдарға қауіпсіз болар еді. Мен қуанам оған ше. Кешкі таман мен кетіп жатсам, мына жерде үш бала ойнап жүр, кішкентай ше. Громко говорить бар ғой мына жердегі. Сонымен сөйлесіп жүрді. Боқтап айтып беріп, я барында қуып жүрдім бәрін. Рас бас, пойыз бас кетсе тоже болмайды тоже. Пойыз жолда адам ғана емес, алып техникаға соғылып арам қатып жатқан малдар да аз емес. Түліктерін қараусыз жіберетін шаруаларда тым бейғам. Салдарынан 36 бас ірі қара отарбаның табанына тапталған. 1500 тонна салмақ сағатына 140 км сағат жылдамдықпен жол басатын алып көлікті тежеуға шықтығы 1 шақырымнан асады. Егер желден шығып кетсе, ауыр апат болары анық. Кестеден кешеуілдеу тағы бар. Сондықтан жақын маңдағы тұрғындар мен шаруалар қауіпсіздік ережелерін сақтаса дейді жауапты мамандар. Бей-берекет жүрген малдың пойыз жолға шығып кетуінің арқасында 78 экстренн тармау жайын тіркеліп, оның 36-сы мал басу фактысы тіркелді. Басынан бұл мал басу фактілері болатын аймақтар Шілбастау Қопа, Шілбастау Атар, одан кейін Чемалған жыңғылды бекеттерінің аралығында. Бұл фактілердің тіркелуінің көп бірден бір себептерінің бірі жаңа мал егесі өз малдарын қараусыз қалдырады. Сондықтан малдың бәрі темір жолдың аумағына жайылып, жаңағы жүріп жатқан пойыздардың астына түсу фактілері көбейіп тұр. Айта кетсек, нарықта қара темірдің бағасы қымбаттағалы, релістің құралы жабдықтарын ұрлап, арам ақшаға құныққандар да көбейіп кеткен. Көктемнен бері жеті қылмыс ашылып, жазалылар жазаланыпты. Ал мұндай заң бұзушылықтар азаймаса, көктейінға бола көптің өмірін қиятын ауқымды апат туындауы бек мүмкін деп отыр темір жолшылар. Құрманжан Қасымжанұлы, Хангелді Ахметханов, Жетісу арнасы. Балықшыларды бақылау Алматы облысы төтенше жағдайлар департаментінің жедел құтқару жасағы облыс орталығының су айдындарында қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында рейд өткізді. Құтқарушылар балықшыларға парақшалар таратып, мұздағы қауіп жайлы ескертті. Толығырақ Мәди Мәлік баяндасын.
Алматы облысында төтенше жағдайда қызмет атқаратын екі жасақ бар. Оның бірі облыс орталығында орналасса, енді бірі Шенгелдің ентінде. Әр жасақта 10 адамнан, солардың бірі жас құтқарушы Ризабек Темірхан. Ол 2021 жылдан бері осы мекемеде қызмет атқарып келеді. Негізгі міндеті түскен қоңырауларды қабылдап, жедел жасақ құрамын хабардар ету. Айтуынша, жыл басынан бері шамамен 1300 қоңырау қабылдап үлгерген. Жалпы жазда көбірек түседі. Жазда өткен демалушылар көп. Адамдар суға түседі, сондықтан жазда көбірек түседі, қоңыраулар қыста азырақ түседі. Өйткені қыста енді балықшылар қауіпсіздік шараларын сақтайды көбінесе, бірақ жазда адамдар көп болғанымен әрқайсысы қауіпсіздік ережелерін сақтай бермейді. Және де ішімдік ішетін адамдардан көбінесе жаңағыдай қоңыраулар түседі. Өзіме жұмыс ұнайды, яғни біздің жұмыстың бір жақсы, біз адамдарды құтқарамыз. Адамдарды құтқарғаннан айта кеткендей сауап бар да. Құтқарушылар кезекті рейд барысында Қапшағай су қоймасына қармақ салған жандарға ақпараттық қағаз таратып, сақтық шараларын қатаң сақтауды ескертті. Бір жерге топтаспай, бір-бірінен 10 метр алшақ отыру қажет екенін айтты. Мұндай рейдтік шара өңірде ақпан айының соңына дейін жалғасады. Мақсат – қатерді ескермейтіндердің қарасына азайтып, қайғылы жағдайлардың алдын алу. Жыл басынан бері аймақта бір адам суға кетіп, жұқа мұздың құрбаны болған. Барша көрермендерге айтатын, бірінші кезекте өздеріңіздің өмірлеріңіз, өздеріңіздің денсаулықтарыңызға сіздерден басқа ешкім уайымдамайды. Сол себепті өздеріңіздің денсаулықтарыңыз үшін, өмір қауіпсіздігі үшін және өздеріңіздің туған туысқандарыңыздың өмір қауіпсіздігі мен берекесі үшін бірінші кезекте қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтауларын сұраймын. Тек қана және бала ол адам емес, суға түсуде емес, жалпы барлық қауіпсіздік ережелерін сақтауды сұраймын. Себебі адам өмірі ол баға жетпес байлық. Сол байлықты бағалай біліңіздер қазірден бастап. Ал кәдімгі қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтай білсеңіздер, сіз өздеріңіздің де өмірлеріңіздің, өздеріңіздің туған туысқандарыңыздың да өмірлерін сақтай білесіздер. Жыл басынан бері құтқарушылар 1800-ге жуық профилактикалық рейд өткізген, бірақ бұл жеткіліксіз деп отыр. Сол себепті де рейдтен бөлек облыс орталығындағы аялдамалардың жанынан ақпараттық тақтайшалар орнатып, мектептерде түсіндіру жұмыстарын жүргізетіндігін атап өтті. Мәди Мәлік Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қауіпсіздік әр үйде, осындай тақырыпта Алматы облысы төтенше жағдайлар департаментінің құтқарушылары тұрғын үй секторындағы өрттің және өрт кезіндегі адам өлімінің алдын алу акцияларын өткізді. Акция барысында білім беру ұйымдарында, медициналық мекемелерде дәрістер оқылып, өртке қарсы тақырыптар бойынша ойын түріндегі конкурстар ұйымдастырылды. Айта кетейік, 2022 жылы Іле ауданында 131 өрт оқиғасы тіркелді. Олардың 94-і тұрғын үй секторында болса, 20-дан астамы көлік құралдарында. Үшеуі сауда үйінде болған. Жылыту маусымында біз 5 акция өткіздік. Атап өтетін болсақ, көмек қолы, қауіпсіздік әр үйде, балалар өртке қарсы, көмір қышқыл газынан сақ бол атты акциялар. Әр акцияда дәрістер оқылып, өртке қарсы тақырыпта сайыстар мен викториналар өткіздік. Тренингтен өткен мектеп оқушыларын мақтау қағаздарымен марапаттадық. Жоспарда тағы ашық есік күндерін және брифингтер өткізу ойда бар. Украинада электр қуаты тапшы. Еуропа елдері газ бағасы бойынша келісіп жатыр. Ал Санта-Клаус тұратын елге туристер көптеп бара бастады. Осы және өзге де шетел жаңалықтары келесі топтамада. Таңғы 7-ден бастап ел аумағында 70-тен астам зымыран тасталып, қуат нысандарын тасталқан етті. Салдарынан үш қала тұрғындары бір тәулік бойы жарық және байланыссыз қалды. Киевтегі жағдай да нашар. 20 қабатты тұрғын үйлер газ және ауыз сусыз қалды. Өйткені қысым аз. Жарық пен жылудан тарқын халық қауіпті болса да балконға генератор қоя бастаған. Атап өту керек, Киевтің мектеп оқушылары 24 желтоқсаннан бастап 15 қаңтарға дейін қысқы демалысқа шығатын болды. Кей облыста қауіпсіздікке байланысты қыстық каникул бір айға дейін созылмақ. Еуропалық одақ газдың шекті бағасын мақұлдады. Көгілдір отынның 1 мегаватт сағатта 180 евро деп бекітілді. Алайда жаңа талап келер жылдың 15 ақпанынан бастап күшіне енбек. Осы жолы Еуропалық одақтың саясаткерлері ортақ шешімді бір ауыздан қабылдаған. Айта кетейік, бұл мәселе бірнеше апта бойы қызу талқыға салынған.
Биыл Лапландияға ағылып жатқан туристердің қарасы қалың. Финляндияның солтүстігінде бұл өңір Санта Клаустың отаны саналады. Сол үшін мұнда Рождество қарсаңында Аяз атаның үйін көруге мыңдаған адам келетін. Алайда былтыр пандемия кезінде адам санына қатысты шектеу болған. Соның салдарынан туризмнен түсетін табыс 90%-ке азайған. Биыл шектеу жоқ. Осылайша желтоқсанда бұл жаққа 63 мың адам келеді деп күтіліп отыр. Биыл Лапландияға жаңа рейстер ашылып, туризмге қосымша инвестиция тартылған. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Диана Тұрлыбек, Жетісу арнасы. Алматы облысында 20 жастағы жігіттен 9 келі мефедрон тәркіленді. Тәртіп сақшылары Қарасай ауданында жол ережелерін бұзушылықтың алдын алу шарасын жүргізген. Кезекті көлікті тоқтату барысында таспамен оралған полиэтилен пакет тәркіленіпті. Сараптама нәтижесінде табылған зат синтетикалық есірткіге жататын 9 келі мефедрон екенін анықтаған. Қазіргі уақытта қажетті сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Аталған дерек Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 297 бабының 3-ші бөлігі, 1-ші және 3-ші тармақтары бойынша Қарасай ауданының полиция басқармасында тіркелді. Іс бойынша Алматы қаласының 20 жастағы тұрғыны күдікті болып танылды, ол өз кінәсін толық мойындап отыр. Сот химиялық сараптама нәтижесінде табылған зат жалпы салмағы 9 килограммнан асатын мефедрон екені анықталды. Қазіргі уақытта қажет сараптамалар тағайындаумен сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Біздегі ақпараттар легі осындай, Жетісу арнасы қосулы болсын.